ішеміз қазақстан ұлттық құрамасының жаназасын бүгінгілердің бірауін атп қояйық деп жа ааларыңыз көе <көлкелеміз>. орындарыңызды арменияда бар жеңіс басқа елдерде бізде жеңіс жоққ жеңеміз деген үміт армысыздар достар құрметті сүйер қауым көріп отырсыздар біз сіздермен қайта қауышып отырмыз бүгін талқылайтын тақырып өте көп қонақ өзіміздің аға досымыз айдын қожахмет ербол қайыров келу керек еді ұшақ кешігіп жатыр кеше негізі үште болу керек еді бірақ тағысын тағы вбще ұзақ әңгіме ол болмайды бүгін бүгін айдын екеуміз біз негізі кеше ойлағанбыз мына жерде ішеміз бүгін ішеміз негізі бүгін подкастта ішеміз кешегі сегіз нөлге байланысты ішпеуге мүмкін емес қайғырып дейсің қайғырып иә қазақстан ұлттық құрамасының жаназасында отырмыз жоқ жаназасында да ішпейді ғой орысша ма орысша енді бұл жерде ә, бірінші мынау шампанскийді қазір соңында кплдың ә, аяқталуын ашармыз бітіп ә, бүгін жыл бойы подкаст түсіріп келдік қой қазақстан премьер лигасы бұл шампанский тұра берсін қазір бізде шарап бар а, бірден ойлап қалмаңыздар бұл бұлар алкогольді ішімдік ішіп отыр екеуі деп жоқ бұл кәдімгідей қазақстанға келіп жатқан өзінің халал белгісі бар кәдімгі халал шарап ә, яғни нектар дейміз ғой сол нектар ә, бұл жерде кәдімгі францияның плантацияларында кәдімгідей жиналған қазақстанға экспортталатын импортталатын былайша айтқан кезде келетін шарап біздің досымыз ә, ашқан екен лепети берет деп аталады толыққанды осындай шарапты алғыларыңыз келсе алкогольсіз өнім халал ә, өте керемет мен кеше үйде келген кезде ішіп көрдім бүгін айдынға да ішіп көрші деп айтайын деп тұрмын ешкім мас болмайды әңгімеміз ровно болады тырнақшаның ішінде ә, бүгін біз кешегі сегізде нөл матчын сосын ә, қазақстан премьер лигасын қорытындылайтын боламыз айдын енді білемін көңіл күйің жоқ мен саған құйып отырайын кішкене кейде бізге жазып жатады неге алдарыңа су қоймайсыңдар анау мынау деген сияқты егер бізге осындай рекламаны интеграцияға келгілеріңіз келсе достар онда мархабат біз құшақ жая сіздерді қарсы алуға дайынбыз ә, толыққанды ақпараттард описанияда жазып қойдық комментарийге қалдырдық ссылкасын қай жерден алуға болатын барлығын телефон номерін жазып қоямыз ал адеке кеше не істедіңіз нешеде жаттыңыз түнде түнде емес таңертең жаттым таңғы сағат жетіде түсінеміз не айтасыз кешегі матч бойынша ал сөйлеңізші айтпай ақ қояйық қайта берейікшій ішіп отыра берейінші бір сағат бойыдавай ал енді біздің отборочный бітті айдикенді көрмегелі көп болды өкінішке орай мхм өкінішке орай деп ай мемда жүр ғой сегіз нөл болады деп ойладың ба ыыы әрине ондай есеп болады деп ойламағанмын ешқашанда дам менің ойымша енді түсінікті ғой нәтиже қандай болатыны бәріне ә, ең басынан түсінікті болды иә ол францияның францияның алаңында тем более даже тең ойнау деген мүмкін емес қаз, әрине әрине олар үшін ә, маңызды ә, ойын деңгейіміз ыыы ә, ә, полярный дейді ғой иә иә франция ұлттық құрамасы әлем чемпионы біз ыыы білмеймін енді кәсіпқой футболшылар деп айтуға бола ма тең ойнасақ мақтанудан әлем чемпионымыз иә yeah. сондықтан mm -hmm. mm -hmm. енді әрине ұтамыз немесе тең түсеміз деген енді не де болған жоқ қой ешқандай ой да болған жоқ ой да болған жоқ әрине деп бірақ ұтылудың да әр түрі болады ғой иә yeah. қалай ұтыласың иә ойынға жаныңды салып достойно дейді ғой достойно ұтылу деген бар немесе осы осылай ұтылу деген бар Үху. Пазор. позор әрине бұл позор бұл енді ойыншыларды жамандап отырғаным емес иә yeah. ойыншылар шыны керек бірде бір бүгін бірде бір фамилияны да айтқым келмейді ә, Мен менің ойымша енді ә, әрине түсінікті талай ойыншымыз болмады иә құрамда зайнудинов та болмады малый деген талай жігіттер болған жоқ асхат тағыберген ә, бірақ олар бар болса әрине нәтиже осындай болар еді бірақ есеп мүмкін басқа болу үшін hmm. мүмкін ә, бұл ең бастысы осы ойын біздің ә, футболдың қандай проблемада жүргенімізді көрсетті қандай терең проблема бар екенін ә, енді осы ойыннан кейін осындай нәтижеден кейін осындай есептен кейін Мен ойымша бас бапкерде жаңы жаңа қазақстан ұлттық федерациясының басшылығы ә, орындарын босату керек иә yeah. өйткені білмеймін олар тұрмақ мен мына ә, ешқандай мына федерацияға қатысым жоқ адам мен кеше қай тесікке тығыларымды білмедім ә, мен талай достарым бар ғой мхм ой айдын сен біздің футболды мақтайсың сен біздің футболға сенесің ал қайда деп мынау мынау ма осы ма біздің футбол деген кезде мен қай тесікке тығыларымды білмей қаламын мхм ана мысалы өзің білесің ғой испанияда бір не, традиция бар ғой ә, егер ә, жанкүйерлер клубтың басшылығы немесе бапкер орнынан кетсін дегісі келсе қандай жест жасайтынын білесің ба бі? жоқ стадионға бармай қояды ма жоқ стадионға келеді да бәрі осындай белый платочк а иә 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 міне ағаларымыз көкелеріміз орындарыңызды босатыңызшы бүкіл айтарым осы бүгін таңертең өзім досым бар михаил казачков деген өзінің телеграм арнасында осыған байланысты бір пост жазғанда қысқа әрі нұсқа деген әдемі иә екі ойы маған өте ұнады біріншіден айтады да мысалы осы біздің ұлттық құрамадағы бапкер ә, осы қанша жыл болды қазақстан премьер лигасында бір командадан ұсыныс келмей жатыр ол кісіге біз сондай адамды бапкер қылып қоямыз дейді ал сосын Килиан кильян бапе дейді кезінде әділ, әділбек жақсыбеков осы федерация футбол ыыы басшылық басшылығына келген кезінде 2007 мың жетінші жылы Килиан мбп сегіз жасар бала болатын дейді сегіз жасар ма тоғыз жасар ма иә сегіз жасар бала сол сол уақыт қанша өткеннен кейін мбп мына орысша айтқанда развивался дейді да иә мбп развивался а мы только деградировали енді одан осы осы сөзден енді оған қосатын ештемем жоқ енді дәл проблеманың бәрін көрсетіп айтты менің ойымша әдеке сен дұрыс айтып жатсың өйткені шыны керек кеше кіретін тесік таппай қалдық ыы ә, ашуланғаннан пост жазып кеттік енді отставкаға кету керек мен білмеймін жанкүйерлер қазір көп жерде сондай сұраулар кетіп жатыр ғой менің ойымша отставкаға кету керек қанша жыл өтті федерацияда ешқандай өзгеріс жоқ бізде деградация біз астыға кетіп бара жатырмыз жарайды <клум> ұлттық құрама дейікші одан кейінгі жастар жасөспірімдер барлығы дерлік дәл осындай көрсеткішке қол жеткізіп жатыр қол жеткізіп жатыр емес қол жеткізіп жатыр деген сөздің өзі де біртүрлі сияқты ұйқас емес ұйқас емес кеше мысалы менде ә, шетелдегі спорт журналистері бар а фейсбуokта араласатын барлығы жазбайтындар жазып кетті да маған түнімен не болып жатыр сегізде нөл не істеп жатрсыңдар қалайсыңдар деп сәлем деп жазғанның өзінен қорқа бастадым да сондықтан ыыы ә, бәрі отставкаға кету керек өзің дұрыс айтып жатырсың бас бапкерден бастап менің ойымша жеке енді ол кісімен мен ешқашан өмірімде сұхбаттаспаған ол маған кезінде сұхбатқа келмеген де әйтіп тиіп қашып ә, сұхбат беріп сөйтіп құтылып кеткен болатын менің ойымша ұлттық құраманы деңгейі емес жақында ғана павлодардың командасы шықты ғой премьер сол жаққа барып сол жақта да бір сыналып көру керек сияқты сол кезде ғана бәлкім бір нәрсе болады ал біздің ойыншыларға нд өкпе жоқ бармен базар бірақ қанша жыл өтті иә дұрыс айтасың килиан бапе ол жақта тек қана мбаппе емес басқа да ойыншылар біздің федерация қазіргі басшылық ә, таққа отырған кезде енді енді футбол әліпесін үйреніп жатқан жігіттер алғашқы қадамдарын жасап жүрген кезі ғой иә болды білмеймін енді енді кеше біздің шыны керек бетпердемізді шешіп берді біздің кім екенімізді көрсетіп берді екі рет бірде бір жеңіс жоқ арменияда бар жеңіс басқа елдерде бізде жеңіс жоқ білеймін жеңіс емес жеңеміз деген үміт те жоқ ең бастысы ол ә, жеңісті женст, ә, қалай жен, қалай жеңіске жетеміз деген жол да жоқ бізде соны да білмейміз әйтеуір анда санда бір ә, осы білмеймін фарт дейді ғой фарттың арқасында бір біреумен ұпай алып қаламыз украинамен мысалы екі ойынды алшы украинамен yeah. екеуі де тең есеппен аяқталды бірақ екі ойында да ә, егер мына фарт деген нәрсе болмаса екі ойында он гол салатын еді бізге украина иә yeah. кеше франция оны лайық көрсетті франция мысалы осы көктемде бізге астанаға келіп ойнаған кезінде мен сол кезде ойыннан кейін жазғанмын ы бәрі ой біздің жігіттер жарады жақсы ойын көрсетті нәтиже деген жақсы деп екі де нөл ғана болып ұтылды деген мен жазғам, ол біздің жігіттердің ойнаған емес ол францияның ойнамағаны деп иә yeah, yeah. франция енді Ө, жай жүрді ғой mm -hmm. кеше Ө, бүкіл іы қосып өзін көрдің темп қандай болды Ө, мен әдеке бір нәрсені сұрайын ол ойын туралы көп айтудың қажеті жоқ сөзсіз ақ жанкүйерлер көрді сегіз кейін айтуға болды енді түсінікті әліптің басқа да ойыншылардың шаршап қисық бас беру барлығы ол сол кездегі футбол әліппесінен дамымағаннан ә, бір қақпашымызға тоқталайықшы ә, екінші гол кірді ғой бұл не сонда мен түсінбедім ол екінші ол қателік әрине не қақпашының қателі? қателігі енді ол ыыы ол да былай қарағанда ол да мына проблемаға алып келеді ғой жаңағы айтқан проблемамыз мысалы біздің ұлттық чемпионат чемпионатты алатын болайық иә чемпионатымызда осындай жаңағы кешегі кингсли коман сияқты жылдам осындай темпте ойнайтын ойыншылар жоқ мысалы иә yeah. мүмкін покатилов осы бұрынғы о, ө, осы чемпионатта ө, осындай ситуация болған кезде алаңда мхм ол өстіп шығып үлгеретін еді иә өйткені осындай жылдамдығы бар ойыншылар жоқ бізде мхм ол мүмкін соны түсін, түсінбей қалған шығар әрине енді ниеті түсінікті ғой шығып бірінші болып теуіп шығарып жіберейін допты деп ол қателік мен оны жақтап тұрған жоқпын бірақ енді ә, тек қақпашыны кінәләй беру деген ойын ол да дұрыс емес жақсы әдеке енді қалай ойлайсыз мысалы отставкаға кете ма кетпей ма білмейміз бірақ ә, адамның ұяты болса өзі кетеді деп ойлаймын ә, ел шулап жатыр нәтиже жоқ ә, біз құлдырап бара жатырмыз деградация болып жатыр қан не өзгеріс керек қандай адам керек кім болу керек ыыы ә, бірінші кезекте нені қолға алу керек иә түсінемін бірден келіп ол кризис менеджер болса да бірден біздің ұлттық құрама тамаша ойнап кетпейді жастарымыз желпіні ойнап кетпейді не болады не, не күтесің сен сы алдағы мен ең басты ә, ә, айта кетерім мына қазіргі федерацияның басшылығына кет деп отырсам да орнына кім келетінін білмеймін и ешқандай фамилияны айтқым да келмейді біреуді лобби жасап отыр деп ойлап деп менің ең бастысы футболды осы развивать етемін дейді ғой yeah. Сон, иә сондай ниеті бар адам келу керек хм mm -hmm. ниеті бар адам сосын осы ө, футболды көтеруіміз негізі ол ө, әрине ұлттық ө, проблема емес ен бірақ оны ө, мемлекеттік жоғары жақта жоғары программа жазу керек кәдімгідей программа жазып сонымен программамен жұмыс істеу керек мына мәселе ақша құюда емес осы құйылып жатқан ақшаның өзі жеткілікті ол ақшаны дұрыс құю деген мәселе түсінікті ма осы мына мысалы кешегі ммбапе гризман осылар жігіттер ойнады ғой францияда иә бұлар осы әр ойыншының осы деңгейге жету үшін бала кезінен талай жағдайлар жасалынған талай hmm. жағдайлар жасалынған олар ыыы осы сегіз тоғыз жасынан бастап иә тек францияның ішінде емес бүкіл европаны аралап халықаралық турнирлерге баратын мхм <ug> жылына <Unde> төрт бес турнирдан өтеді осындай мхм біздің балалар ондай ондай нелер жоқ ондай турнир жоқ халықаралық деңгейде ойнайтын тәжірибе жинай алмайды сосын мына мбп бала кезінде, мысалы алты жасынан он сегіз жасына жеткенше он жеті жасына жеткенше бір пәленше уақыт доппен жұмыс істеді иә біздің ойыншылар оған қарағанда ыыы доппен өйтіп одан екі есе үш есе аз жұмыс істеген иә ол көрініп тұр ойыннан көрініп тұр неге олар өйтіп аз жұмыс істейді өйткені бізде баланың ойнайтын деген ы условиясы жоқ қой жағдайы жоқ ешқандай Ө, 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 өйткені мына мысал қарашы мына мына студияға жаңа мен жаяу келдім иә үйім осы жерден бір бір шақырымнан да азс жер мм uh -huh. бір сегіз жүз метр шығар мүмкін Ө, мен үйден шығарда бір кафеге кіріп кофе алғам мхм кофе алып осы жерге жетіп келгенімше жаңағы ыстық болып тұрған кофем суп суық болып кетті Фрапучино болып қалды кәдімгідей ос осындай ауа райда бала далада футбол ойнай ала ма жоқ әрине ойнай алмайды ал ол футбол қай жерде ойнау керек сыртқа шығу керек жабық неде иә yeah, жабық бір манеждер болу керек иә осы солтүстік өңірлерде осындай жабық манеждер болу керек астанада астана арена бар сосын ана жаңа футбол үйі бар иә федерация yeah, отыратын yeah, бәрі да, кіре бермейтін иә астана аренада жарайды енді максималдық ә, эксплуатациядан өтіп жатыр ол Ө, күні бойы барсаң бітті кіріпсең бітті әйтеуір бір кішкентай балалар ойнап жүреді астананың футбол центрі бар қазір жеңістің мектебі ашылды дюшордың ә, мектебі бар солар кішкене аздап ә, ойнап жүр ойнап жүр енді ал мына футбол үйі ол жерде балалардың тренировка жасап жүрген көрікпен біз оны сол футболды үйін салғалы бер қанша жыл өтті Әдем қылып презентациясын жасады көрсетті міне аштық міне бүйттік міне мына тамаша алаңымыз бар жасанды алаң осы жер содан кейін ол жерде қанша турнир өтті мысалы бір ақ турнир өтті президенттік кубогын өткізген болды одан басқа ешқандай бір турнирде өткен жоқ ол міне болды осы осыдан кейін не дейсің иә ыыы түрде жалпылама айтатын болсақ бұл бірінші кезектегі жемқорлық оны арнайы бір зерттеп зерттеу жұмыстарын жүргізу керек оның бәрін қазір біз подкасттың форматы оған сәйкес келмейді екінші кезекте ө, сен солтүстік аймақтарды айтып атырсың әнекей бірақ оңтүстік аймақтарды мысалы шыны керек ниеттілер көп та бірақ ол жерде ойнағанның өзінде методика олар балаларды жарысқа апару сыртқа олар дұрыс тамақтандыру дұрыс дәрумендерін беру дұрыс ынталандыру ол да жоқ та мысалы айта берсек өте көп әрине шыны керек ә, сол бағана біз біздің подкастымыздың басында ә, өзің айтып кеткен ұсыныс қабыл болсын дегіміз келеді сол қабыл болса шыны керек біраз өзгерістер күтеміз осы өз, соңғы отыз жылдағы біздің қазақстан футболының жарқын жеңісі тек қана уифаға өткеніміз болды одан басқа бізде ешқандай жарқын жеңіс жоқ футболда үлкен футболда енді бір анда асында бір жеңістер астана, астана ұлттық құрама кейде анда асында бір жақсы ойындарын көрсетіп қалады әрине ә, енді мен ойымша мына ә, мен ә, мүлдем келіспеймін бір ө, ө, ой бар ғой футбол негізі қазақтың спорты емес деген, <гілес> ол енді мен ойымша бір өте қателі ой әлемдегі бүкіл ел әр адам бәрі бірдей Үху. ешкімнің ешкімнен артықшылығы жоқ кемшілігі жоқ ө, ол жаңағы ммбапенің аяғы екі аяғы бар үш аяғы жоқ оның иә біздің де солай просто біздің балалар бала кезінен осы мына кеше алаңға шыққан ойыншыларды алайық мына кім болсын иә ә, арасында жүрген ерланов болсын ыыы ә, айымбетов болсын кім болсын васильев болсын олар бала кезінен осы мбп сияқты осындай мбп ойнаған алаңдарда ойнаса мбп ойнаған қарсыластары болса мбп ні ба, ә, жат, жаттықтырған жаттықтырушылары болса бапкерлері болса онда олар осы деңгейде ойнайтын еді мәселе осыда иә біздің бір қуанатынымыз әйтеуір кеше жігіттер барып францияға эйфель мұнарасының жанында суретке түсіп қайтты ойынның алдында тағы бір айтар ойым бар жаңа негізі ойыншыларды жамандамай ақ қояйық деп айтып едім ең басында осы подкаст басталмай тұрып өйткені енді мәселе ойыншыларда емес қой кешегі ойында кешегі нәтиже бірақ менің ойымша мына ойыннан кейін сегіз 0 нөл болып ұтылып тұрған біздің антирекордымыз бұл иә осындай ойыннан кейін барып ойыншылармен мына жейделерін ауыстырып жүрген ойыншылар иә иә менің ойымша бұларды енді ұлттық құрамаға шақыру қажет емес сосын ә, бізде кейде ә, бір футзалда әсіресе жетістікке жеткен кезде бір ә, ойын бі, біте салысымен бес ә, минуттан кейін федерация басшысының құттықтаулары шығып жататын yeah. еді ғой осы жолы сегіз де кейін бір ойыншының кешірім сұраған немесе федерациядағы өкілдердің басшыларының кешірім видеосын түсірген жарайды кешірім бір пост жазғанын арнайы мәлімдеме жасаған бірде біреуін көрген жоқпыз жасауға болады бұл кешірім сұраймызбұл тарихинс бұдан бұрын ең әуелі ойынның өзіне де бармаған ғой қалай барады бұл жақ нәтиже болатынын біліп бармаған ба білмеймін енді в общем білмеймін енді сол ғой жалпы қалай, қалайсыздар үй іші қалай аман есен ат… ба бала шаға бәрі дұрыс па алып қойыңызшы мен жалпы енді ұлттық құраманы айтсақ айта береміз ол бітпейтін тема дәл осылай кете береді алкоголь жоқ қой содан кейін ғой лимонад сияқты кетіп жатыр айып етпеңізсе ана былай нені жазсақшы мысалы енді біздің премьер лига дейік иә премьер лигаға өтейікші енді ю он жеті он тоғыз жиырма бір бәрі түсінікті кеше бір кісілерді шақырғанмын негізі келу керек еді кешегі сегіз де нөлден кейін сол кісілер келмей қалды өйткені білді осы жерде отырып қазір былжырап отыратындарын жарайды дедік кпл бітті тобыл чемпион астана чемпион болады деп едің ғой ол қазақстан футболы ғой бұл жерде бәрібірде мүмкін енді білмеймін мен тобыл лайық емес деп айта алмаймын тобыл лайық емес деп айта алмаймын чемпиондыққа өйткені мен астана лайық деп айта алмаймын ең бастысыы ә, тобыл лайық емес деп айта алмаймын астана лайық деп айта алмаймыны ә, әрине осы чемпионаттың ортасына дейін ә, осы күзге дейін деп айтайықшыыы ә, астана мен ойымша ә, тобылдан жақсы ойын өрнегін көрсетіп жақсы келе жатты ға. одан кейін ә, астананы білмеймін енді өз бәрі елдің бәрі біледі қандай проблема болып жатқанын астанада телеграм каналында жазып жүр иә yeah, бәрі біледі оны ә, не болып жатқанын ыыы ә, бірақ ә, мен ойымша ұм, осы күзгі жағын чемпионаттың күзгі бөлігін бөлігін тобыл ә, астанаға қарағанда әрине өте жақсы ө, өткізді бірақ ыыы ә, енді тобылды мысалы чемпиондық атаққа лайық деп айтқым келеді бірақ осы өзің білесің жылдың басынан бастап талай төрешілердің арқасында жеңген ойындар болды мхм нәтижеге жеткендер болды ыы сондықтан енді о, ондай команданы нағыз чемпион деп айту енді қиын мен үшін ұтты бірінші орын алды чемпион әрине тобыл чемпион бірақ ә, факт иә бірақ ы ә, какой ценой деп айтады ғой мхм какой ценой бәрі көріп тұр ғой енді ә, түсінікті төрешілердің арқасында жеңіп отыр ие yeah, төрешілер жайдан жай қимылдамайды ғой иә yeah. кішкене ар жағын тарқатып өтсек ке әкім мықты әкім мықты әкімге жасы, әңгіме жоқ әкім, ә, әр облыста осындай әкім болса футболымыз кішкене дамитын еді әрине ыыы әкімге әңгіме жоқ бүкіл ііі ә, несін салды ыы ә, мықты поддержка берді бірақ ә, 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 бапкерге де мына мысалы москаленко болды иә бабаян кеткеннен кейін москаленко мас, үшін өте ризамын мен мысалы иә өзіміздің қазақстандық бапкер чемпиондыққа алып келді деген ә, ол да атақ ол да жақсы нәтиже жетістік сол москаленко үшін ризамын ойыншылар үшін ризамын әрине көбінесе тобылдың мына ә, ә, құрама командасында ә, көбінесе осы қазақстандық ойыншылар легионерлер ә, астана сияқты мысалы легионерлерге толып тұрған жоқ тобыл бар әрине бірақ ә, ойынды жүргізетін қазақстандық ойыншылар ә, ол жігіттер үшін әрине мен ризамын иә л тобыл ана шахтерға қарсы ойын болды алдында чемпионатта кубокты айтып тұрғон чемпионатта екінші құраммен келді ғой шахтер yeah. біреулер айтып айтты, міне чемпионат осы шахтерды не істеді деп енді бұл жерде әркім өзі біледі ғой деген ә, ғой кубок қызығырақ болып тұрған шығар иә со енді олардың басшылықтары бапкері өздері сразу сөйтіп айтты ғой иә өздері сразу мойындап айтты бізде мысалы бізде былай айтады да просто вот міне чемпионат осылай бәрі по сценарию шахтер мысалы мықты болса кемей ма қолдан беріп жатыр чемпиондықты деген сияқты сондай бір түсініксіз жағдайлар да енді ол әрине әсіресе сосын кубоктың бірінші ойынның нәтижесін қарайтын болсаң әрине ондай ойға келуге болады мхм мүмкін олай да шығар мхм ыыы мүмкін қатты ойлап қойған шығар тобылиә мүмкін бәрі <coughs> мүмкін бірақ енді ә, шақтердің мына осы жасаған қылығы деп айтайық енді оның ә, жаңа логикалық түсінігі бар да мхм олар түсіндіріп айтты осы ойыннан кейін тобылмен тобыл болған ойыннан кейін екі күннен кейін бізде таразбен ойын деп иә yeah. егер екі мес хотя бы үш күн болса арақашықтығы онда біз основной ә, составпен ә, шығар едік деп әдеке осын кішкене бір тарқатып айтып беріңізші мен енді айта мен сізден сұрап отырмын қонақ болып келіп, келіп отырғаннан кейін тобылдың чемпион болған кімге қаттырақ керек болды кімге қаттырақ керек болды бұл принцип па бұл кімге керек болды әкім. ең бастыы басты, тек қана әкім ба әкім. ең бастысы тек қана әкім деп айта алмаймын ең бастысы әкім әкім чемпион болғым келеді деп бұрыннан бері мақсат қойып жүрген мхм чемпион болу үшін бәрін істеді ол мм осы жылы, Қек бір өзі, өзі ең бастысы қарсыластары лайық болған жоқ осы жылы иә астана да чемпиондық атаққа лайық болмады тек өзі деп сен кім көмектесті деп сұрап тұрсың ба иә yeah. елдің бәрі өзі біледі енді кім көмектескенін ыыы ә, бірақ оған не үшін керек болды деймін ғой көмектесу білмеймін астананың чемпион болмағаны керек болған шығар енді ол ондай ондай емес шығар енді до ондай емес шығар білмеймін ол да бір проект қой адам үшін иә я здесь успешный я там успешный дегендей деген қылып көрсеткендей деген. солай шығар мүмкін ыыы ә, енді тобыл мүлдем енді мынау ыыы ә, липовый дейді ғой липовый чемпион деп айта алмаймын мен тағы да қайтала ойнады ғой иә yeah. жақсы команда yeah. нашар команда деп айта алмаймын жалпы негізі біздің кпл деңгейі түсіп кеткен иә yeah, ең бастыы ең басты өткен проблема екені Келі, осы, мысал, ба? өткен жылды алайықшы иә yeah? өткен жылды. қайрат чемпион болды иә yeah, түсінікті елдің бәрі ой алматыда Алма. өтті соның арқасында қайрат чемпион болды деп шықты мәселе ода емес алматыда өткенде емес мәселе мәселе өткен жылда осындай болды жағдай астана лайық болмады иә yeah. mm. өткен қайрат да қайратта лайық болмады осы жылы қайратта лайық болмады өткен жылы тобыл екінші орын алғаны ол өте үлкен бір жетістік болды тобыл үшін иә yeah. өйткені өткен жылы тобыл астанадан да қайраттан да деңгейі төмен болатын mm -hmm. бірақ сон, сонда да ә, астанадан жоғары шықты иә екінші орын алып қалды осы жолы тобыл өзінен өзімен салыстыратын болсақ өткен жылғымен өткен жылғы тобылға қарағанда осы жылғы тобыл әлде мықты команда mm -hmm жақсы енді тобыл түсінікті чемпиондармен құттықтаймыз ең бастысы бұл жанкүйерлердің жеңісі ғой жанкүйерлер кейде іы ә, тобылды айтпайтын жанкүйерлермен журналистермен қырылысып қырқысып жатады енді ол сіздер чемпион болдыңыздар тобыл шын жүректен құттықтаймыз қостанайлықтарды құттықтаймыз енді келесі жылы чемпиондар лигасы бар еврокубоктер бар ел біріншілігі бар ел біріншілігінде сәтті өнер көрсетіңіздер дәлелдеңіздер еврокубоктарда желинадан бесте бір ұтылғанда ұтылмаңыздаршы оның алдында әдемі ойнадыңыздар ғой бесте нөл иә бес нөл жақсы ә, әдеке сіз көп қалам тербейтін жазатын елдің арасында соңғы кездері бүкіл ақпарат көздерінде көп ә, жазылып та шу да болып жүрген астана екінші орын алған астана бұл астананың басынан бұл кетпей қойды астана өзі не болды сезон бітті ғой астана айтайықшы не болды өзі бұл бұл не nee, nee астана бұлау, қалай болады өзі не nee, кедергі болды біреу келді кетті кеше тихонов кетті лория кетті орындарына бір кісілер жатыр ойыншылардың жартысынан көбі кетеді ортасына қарай бір қырқыстар болды білмеймін инциденттен инцидент астана мынау астана то өз сөзіңізбен айтып не болды астана биыл ең бастысы астананың қожайыны жоқ мысалы қайратты тобылды қарайық иә тобылдың қожайыны бар иә иә yeah. архимед деген мұхамбетов mm -hmm. деген әкім бар иә yeah. қайратта қайрат боранбаев деген кісі бар иә иә yeah. астанада ондай ең бастысы мынандай мен дейді мен жоқ қалай өйткені өткен, өткен Бассталы, жылы астана ә, астана мысалы осыған дейін осы жылға дейін самұрық қазынаның ұлттық қордың қол астында болды иә uh -huh. самұрық қазынаның ө, мысалы ө, ең ө, номер бір басшысы болмаса да оның көмекшісі осы астанаға кәдімгідей көп ө, вниманиесін бөліп көңілін бөліп көңілін бөліп сөйтіп қарап жүрген болатын сосын мықты бір менеджері болды мысалы иә саян хаминжанов болды мысалы қанша жыл болды соның менеджментінің арқасында астана талай жетістіктерге жетті иә халықаралық аренада әрине иә бәрі білет, ол жетістікке жету үшін осындай нәтижеге жету үшін талай ақша құйылды иә көптеген ақша құйылды бірақ ол ең басынан жоғарыдан келген ұсыныс сондай болатын бұйрық сондай болатын бізге ә, европада ойнайтын команда керек үху. чемпионат ұтатын команда керек ә, европада аты шығу керек осы команданың астана деген брендті ә, продвигать ету керек деген сондай бұйрық түсті үстінен әрине ол бұйрықты ә, не нету үшін әрине ол сондай үлкен ақша құ соңғы жылдары неге ондай бұйрық түспей қалды өйткені ә, ол еңв основном переименовали елбасының проектісі болды ғой <laughs> <laughs> иә ә, сосын ол клубтың президенттік статусы болды иә yeah. ә, қазір ә, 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 бізде мысалы президент басқа ол президент қазіргі президент айтты мен ондай ұна, статус мен үшін керек емес деп mm. менің ойымша mm -hmm. бұл ә, кер, керек емес деп mm. ә, болды бұл ә, автоматически мынандай политический проект болмай қалды одан кейін ол жақта сол ақшамен өмір сүріп сол ақшаны жаратып жүрген адамдар кетіп қалып бірден иә олар кетіп қалды орындарына басқа қайда қайдан шыққанын білмеймін енді бір ә, түсініксіз адамдар келді футболға ешқандай қатысы жоқ адамдар мхм футболдан көрген адамдар м ә, ал мына осы қыста ә, бір жыл бұрын астана енді самұрық қазынадан мына және спорт министрлігіне өтті соның қол астына өтті ол жерде де енді астанаға деген мынандай көзқарасы мысалы министрдің көзқарасы менің ойымша мынандай дұрыс болмады да мына бұны развивать ету керек мындай бренд деген бұны бүйту керек сүйту керек деген ой жоқ та жерде бәрі біледі ой астана проблема проблемалары көп қарыздары көп осы жоқ болса жақсы болар еді деп ойлайды да менің ойымша сондықтан осы скандалдың бәрінің болып жатқаны О ең бастысы осы проблемада мысалы мысалы үшін лорияны қойды ғой иә басшы қойды ол жігіт кішкене жұмыс көрсетіп бір жақсы жұмыс істеп жатқан сияқты еді орнына басқа адамдар келіп жатыр сонда министр былай жоғарыдан қарап тұрып, түк мен үшін мысалы бұрын мына қайрат барамбаевтың өз клубы ғой жаңа қайрат иә немесе yeah? мына архимедті алатын болайық олардың ә, клубтарында ондай бардак жоқ қой неге жоқ өйткені олар қарайды қадағалайды ал мына астананы ешкім қадағалап қарамаған сияқты мен үшін Лориан, алып тастаған не себеп болды не не істеді дұрыс емес ойнады деп себеп жоқ ә? де, себеп жоқ ол мына дұрыс ойнады ойнамады деген ол бәрі ерунда hmm. өзің түсінесің ғой қалай ыыы ә, ай сайын ақша алмай жүрген команда бірінші орында келе жатыр чемпионатта ә, еврокубокта өте мықты арис грекия командасын ұтты өтті әрине иә yes, содан кейін кубс болды кубста екеміз өзіміз болдық ойында yeah. өзің көрдің бәрін бір ойын енді бір ойынның нәтижесі үшін тастамайды ғой алып тастаса мысалы бапкерді алып тастайды ойын нәтижесі үшін ә, басшылықты алатын кез ол ә, мысалы мына ә, организация жағынан дұр, жұмыс дұрыс болмаса сонда алып тастайды мысалы иә бірдемені ұрласа бүйтсе сөйтсе сондай нәрселер үшін алып тастайды ал бұл жерде ондай ештеңе болған жоқ просто алып тастады өйткені ол орын керек болды басқа адамдарға орын керек болды иә yeah, yeah. жазып жүрген кімге енді солар келе ма білмеймін олар енді қазір не болып жатқанын шыны керек қызық емес мен үшін қызық болмайды астана келесі жылы не болады өзі тайталаса ма чемпиондыққа ил ол білмеймін білмеймін менің ойымша осы бір орталық команда болатын сияқты ортада жүрген бәрі кетеді ғой иә ана контрактегілердің иә кімнің контракты бітті солардың бәрі кетеді әрине Тамасов кетеді ғой иә жоқ тамасовтың тағы тамасов, бір жылдық бір контракты бар, бар ou, бірақ өзі кеткісі келіп отыр не істейді енді ЦСКА деп бір алдын әңгіме шығып жүреді ғо цска дегн әңгімені өзі шығарып жүр ғой өзі звондап жаңағы бабаянға звондаған ғой мені цескаға ала келсің деп а содан ба иә рукавина кетті қанау мансабын аяқтады вич барлар фамилиясында да олардың фамилиясын, <laughs> <laughs> бәрі де дайын тұр чемоданы настроение шыны керек биыл ә, астана өз өзіне жеңіліп қалған сияқты өйткені өз өздерінңішіндегі басшылықтағы дағдарыс болмаса иә yeah, иә yeah. ол дағдарыстар болмаса астана ыыы ә, дистанцияны жақсы өтер еді менің ойымша иә yeah. әрине болмайтын жерден өздері не істеп алды енді ол туралы да әңгіме біз қортылап жатырмыз ғой кішігірім енді барлығына кішігірім тоқталып ыыы ә, ә, ә. мен үшін шынын айтайын осы мына ә, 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 футболдық тілмен айтқанда подбор игроков сол спортивный жағынан қарайтын болсақ спорттық жағынан мен үшін негізі ең мықты команда қайрат осы иә әрине ол көрініп тұр жолы осы жылы олардың да мына бас, бас бапкерлерімен бір чехарда болды орысша айтқанда ә, ә, шпилескенің талай жіберіп қойған нелері бар қателіктері көп болды а так ә, былай комплектациясына қарайтын болсаң ә, ә, әрине қайрат ең мықты команда еврокубоктарда да сәтсіз ойнап жатыр ол сол бапкердің несінен дейсің ғой чемпионат бірақ әйтеуір астананы жеңді екі ойында да астананы бір ойын бірінші ойында тең түстіиә сосын кубокта жеңді б қайрат өте мықты команда бәрібір вагнер лав канте не деген келесі жолға қалай ойлайсың келесі жылы чемпион болады ма қайрат өйткені тағы да күшейетін сияқты мүмкін кім жаңа бердыев кү күшейтетін сияқты ғой негізі менде сондай бір ойым бар менің ойымша егер осы бердыев қалатын болса ия болмаса қалмаса орнына сәйкес бір ііі қайраттың атына сәйкес бір мықты бапкер болатын болса қайда бір кеше дублерлар жаттықтырып жүрген бапкер емес мықты бапкер болатын болса осы составқа кішкене бір тағы бір үш төрт ойыншыны қосып әрине қайрат чемпион болады келесі жылы иә yeah, қайрат болатын тур... мүмкіндігі бар деп айтайық иә сол астана қайрат тобыл туралы әңгіме айтып жатырмыз енді дәл сол үштіктен кейінгі командалар бар соның ішінде мені өте қатты таңқалдырған ол қызылжар біз қызылжар төрттікте болады деп сезонның басын айтпадық ордабасы деді бір жоқ бес алты деген орындар өзім ойлап отқанмын мен негізі болатын шығар бесінші алтыншы орында болатын шығар деп мүмкін жетінші деп Ұға. Ұға. А, мен үшін де төртінші орын болғаны бір кәдімгідей бір қызық болды мх өйткені бәрі біледі осы қызылжардың бас бапкері мысалы менің жақсы досым иә карпович иә андрей карпович Ө... не арқылап шықты даже мен өйтіп сенген жоқпын деп айтасы yeah, yeah, иә не болды ол сол кезде что за міне осы мына мысалы ә, жаңағы астана астананы айт, айттық қой талай дағдарыстар болды скандалдар көп болды mm -hmm. бардак болды деп иә mm -hmm. қылжар ол противоположность ол жерде как раз ешқандай скандал жоқ mm -hmm. әр адам өз жұмысын бітір істеді mm -hmm. басшылығында бәрі дұрыс иерархия деген дұрыс құралған организациясы жақсы ақшалай қиындықтар болған жоқ қой иә енді олардың да әрине бір екі ай мынандай нелер болып тұрды тоқтап қалып айлыққа түси реио ол енді оның мына әр әк, әкіматтың өзінің финансовый несі бар ғой иә иә кейбір әкімдер ә, бүкіл бюджетті сразу бере салады кейбіреулері бөліп бөліп береді үш айда бірре иә yeah, ә yeah, yeah. транштармен жіберіп тұрады сол соған байланысты бір бір екі рет бол, болған ондай нелері бірақ ыыы ә, ол жерде ойыншылардың бәрі біледі да әр бәрі, ақшаның бәрін қайтаратынын м mm. төленетінін бәрін біледі енді ол не болды енді ары қарай қызылжар келесі маусым ә, стадион жөндеп береміз депті косметический бола ма иә әкім уже бастайын деп жатыр ғой деймін Aa, ә, баста, капитальный ремонт жасаймыз капитальный деп, деп капитальный ремонт алаңды жаңа алаң төсейміз деп подогрев жасаймыз деп стадионды жақсылап ремонт жасаймыз деп осы жазға таман үлгереміз деп отыр карпович қала ма қалатын сияқты мен ойымша енді басқа... астанаға кетіп қалмай ма дегенім астанаға бармайды ғой астанаға қазір мұндай жағдайда кім барады астанаға иә yeah. мүмкін мүмкін іыы мысалы ұлттық құрамадан ұсыныс келіп тұрса мүмкін ондай ондай енді ұсынысқа енді жоқ деп айта алмайды әрине hmm. ал басқа командалар мен ойымша карповичті қазір он жерден шақырса да бар, бармайды өйткені өзінің құраған ә, жақсы командасы бар онда қыста кішкене жақсы өзгерістер енгізіп ә, еврокубоктарда дебют жасайтын мүмкіндігі бар егер шахтер кубокта ұтпайтын болса деп айтайық қызылжар шыны керек қалай футбол ойнау көрекен, лигеда, мандай, стенд, керек екенін қазақстанский премьер лигадағы мынандай бюджетпен төрттікке тістеніп тұрынып алу керегін көрсетті карпович бар құрамдарында қарап отырсаң бір аса бір қатты алып бара жатқан жұлдыздар жоқ жұлдыздар жоқ ыыы қызылжар кеше мысалы бірінші лигада ойнап жүрген ойыншыларды қазір ұлттық құраманың деңгейіне жеткізіп отыр мына әлібек қасым бар мысалы иә қазір ұлттық құрамаға шақырту алып жүр ыыы ә, осыдан ә, бір жарым жыл бұрын бірінші лигада ойнап жүрген бала болатын ол иә иә соны осындай деңгейге жеткізіп отыр жақсы жұмыс істеді деп ойлаймын карпович келесі маусымда да сәттілік тілейміз олар енді ертең шахтер чемпион болып кетпесе онда еврокубоктарда ойнайды иә кб Лига лига конференцияда енді yeah. о, осы қызылжарға орнын беріп қойған ордабасы туралы әңгіме ейтейікші ордабасы маусымның басында алдыңғы жылдардағыдай сөйтіп бір ә, көкеміздің бастамасымен бастады кәдімгі бір ойыншылары бар арасында түсініксіз ойыншылар бар кейбір лигионерлер бар ортасына қарай да, бір дағдарыстар болды ақша болмай шықты кейін жастармен ойнаймыз деп шықты жастармен ойнап жүріп тәп тәуі өнер көрсетіп жүрді да ең маусымдағы ең басты ойын ау деймін осы қызылжармен болған иә yeah. соңғы секундтарда жіберіп алу ордабасы туралы не айтасың ордабасы ең басты проблемалары неде болды олардың ы ә, басында оларға әкім қанша қазір точно айта алмаймын бірақ енді үш жарым миллиардтай осындай ақша бөлемін деп айтқан м hmm. сол ақшаға қарай ыыы ә, сондай бюджетке қарай, қарай олар ә, ойыншылар алған ғой м hmm ойыншылар жинап осы бюджетпен біз үштікке ілінеміз деген ниеттермен жүрген ал тура чемпионаттың басталардың алдында ә, ә, әкім айтқан жоқ үш жарым емес емес бірде екі миллиард қана береміз деп мәссаған иә сондықтан ә, олар жазда талай ойыншыларын жіберді өйткені бірде екі миллиардпен иә асыра алмай қалады оның өзі де қазір мына команданың талай ойыншылар негізі ойыншылардың бәрі айлықысыз жүр ғой осы апрель айынан па иә айлық бермейді анда асында бір аванс беріп қояды сондай бар а так айлықсыз жалақысыз ыыы Мен ойымша осы иә жазда команда ыыы курсын ауыстырғаннан кейін жас ойыншыларға ыыы ставка қойғаннан кейін Мен мойымша ордабасының ойын өрнегі де бәрі жақсы жүріп кетті иә әдемі команда болды иә күзгі жағында осы чемпионаттың күзгі жағында өте әдемі команда болды бірақ ертең не болады ол түсініксіз өйткені қарыздар көп ордабасының тек ойыншылардың алдында емес мына естіген бойынша мына салық жағынан да салық ә, тү, төленбеген сондай көп көп қарыздар бар соның бәрін қалай бітіреді қалай жабады соған байланысты бірақ енді бұндай ақша болмайды әрине ордабасыда ыыы ә, келесі жылы сондықтан олар осы жас ойыншыларға ә, ставка қойғаны менің ойымша дұрыс шахтер шахтер ортасынан қарай оянды иә yeah, yeah, сезон иә Лига конференцияда күшті ойнады иә yeah, лига конференция үшін ә, бір респект айтып қояйық mm -hmm. рахмет өте та тамаша эмоция сыйлады бізге шахтерм ыыы mm -hmm. ә, әсіресе мына стяба ә бухаресті кезінде иә yeah эмоция деген толы болды енді колоспен де әжептуір yeah. ойнады пенальтиге дейін іш пысыратын ойын болса да бірақ соңғы жағы әдемі кетті иә yeah. кейін стадионды бір жаңартып алғандай болып қуантты енді да, ол стадионның деңгейін айтпай ақ қояйық төсеніштің жағдайын ол енді бөлек әңгіме ә, сынап жатқандар алдындағы подкасттарда сынап жатқанбыз оған тоқталмай ақ қояйық шахтер енді қазір yeah. куб... шахтер емес әкімшілікке претензия ғой ең бастысы кубокта үміткер өйткені жазда көрдің ба жазда жақсы жақсы легионерлер алды иә букарад деген мавудор шикавка деген сияқты жақсы жақсы ойыншылар келді маусымның басында ондай ойыншылар болмады олардың иә маусымның басында басқа бапкер болды иә әли Алиев болды әли Алиев ы осы жергілікті өспірімдерге ставка қоямын деп ойлады осы жігіттер алып кетеді деп ойлады олар деңгейі сәйкес болмай қалды мм басшылықтан ондай дұрыс поддержка болмады басқа бапкер келді ресейден бапкер келді ресейдегі келіп бапкер келіп айтты маған басқа ойыншылар керек а, басқа деңгейдегі ойыншылар керек деп а, ол бапкер үшін жағдайдың бәрін жасап берді керек деген ойыншылардың бәрін алып берді соның арқасында сосын міне нәтиже айтпақшы осы жерде ұмытылмай тұрғн қазр әли алиевке оралайықшы шахтер түсінікті енді кетіп қалды ма астананың жасөспірімдер ойымша мен естіген бойынша иә алдында бір шу шығып өз өзі пост жазып епқалған жоқ оны кетірді кетірді ма не себеп білмеймін өздерінен басшылықтан сұрау керек о, бүкіл білмеймін ана екінші лиганың бәрін жаңартып тамаша командамен ыыы ә, екінші орын алып ыыы тамаша командамен ә, тамаша нәтиже көрсетіп о ойыншылардың көбісі қазір бірінші ә, командаға ә, ілініп ә, тұрған ә, балалар ә, болып ә, тұр қазірм басында қандай болды қазір қандай разницасы үлкен не hmm. nee, үшін алып тастағанын енді ол ең бастысы лорияның адамы болған соң сол үшін алып жақсы одан кейін кім еді бізде шахтердан кейін ары қарай кете береді ақтөбе ақтөбе негізі провальный сезон деп айтуға болады иә yeah, түсінікті барлығын алдағы подкасттарда көріп жаттыңыздар атырау атырау негізі не үшін жүрген команда екенін түсінбеймін мен алдында да айттың ғой сен түсінбеймін не үшін жүрген команда жыл сайын осы тоғыз он сегіз осы орындарда жүреді әр жыл сайын жақсы бюджет бөлінеді оларға Легенерлер қайдағы алды? бір легенерлерді алып келеді сол легионерлермен бір басы жақсы болса аяқ ә, аяқ жаман болады аяқ жақсы болса басы жаман болады әйтеіп не үшін жүрген команда екенін түсінбеймін мотивациясы қандай осы 8 сегізінші тоғызыншы орынға күресеміз деген мотивациямен ойнайы ма қалай білмеймін мен үшін ең түсініксіз команда оларға қарағанда мысалы қайсарды алайық алай, қай, иә осы осы жылы ұшып кетті қай, қайсар бірақ ә, осыған дейін алғашқы жылдары ыыы ә, бір екі жыл бұрын еврокубокқа таласып кішкене бір мақсат қойып ә, ә, ойнады ғой ойнады. <рай> <рай> жеңді финалда <рай> атырауды жеңді <рай> ал мына атырау не үшін жүрген команда екенін түсінбеймін ыыы ә, ақжайық <рай> нешінші орында ақжайық алтын ғой дейін иә лтын ақжайық туралы айтайықшы ақжайық енді түсінікті алдында айттың ғой сол баяғы сол құрам ешқайққа кетпейтін де келмейтін де сол ойын ешқандай өзгеріс жоқ әйтеуір сол екінші атылықта жүретін команда дедің мен жалпы ол команда командада каспий айтпақшы каспийді айтшы мысалы каспиде өзгерістер болды соның басшысы да yeah, yeah, астана келді деп естітім солай ма иә иә санжарда иә санжар қандай жігіт өзі мен онымен ақылды жігіт иә ақылды жігіт мен танысқам ақтауға барғанда ақылды талай жақсы ойлары бар түсінікті енді мына футбол жағынан кішкене білім жетіспейді ғой именно футболды футболды өте жақсы білет деп айта алмаймын бірақ мына современный менеджер деп айтады ғой ол астана сол санжардың қажет болғаннан кейін соның біліміне біліктілігіне байланысты шақырды ма әлде ол сол қазіргі астана келіпжатқан команданың мүшесі ма енді мен просто таң қалдым каспийден шақырып келдім былай отырсақ жүр мысалы иә енді сөйтіп ыііы профессионализмна сенді деп шақырды деп сөйтіп ойлайықшы сондай ой ұнайды маған негізі сөйтіп ойлағым келеді бәрімізге ұнайды ғой солай болса екен деп тілейміз и келеді жақсы иә ол кісімен бір рет бір ақ рет жүздесіп қалғанбыз р матчтың сыртында қателеспесем одан кейін көрген жоқпын ербол болса жақсы айтып беретін еді каспий туралы каспийдің жұмысы туралы каспий стадион салады деп жатыр айттың сала енді білмеймін негізі осы санжардың проекті болған мен естіген бойымша сен жылдың соңында сөйлесемін деп едіңіз санжардың бір подкастында маған жылдың соңында айтып беремін бәрін деп саған айтып еді Ө, енді арай... ол кезде ол каспидің басшылығы болған иә басшысы болған қазір ол астанада астанада кішкене бәрі басқаша ғой астанада кім айдын қожахметовтың қасында кімді көріп қалса сразу сол адам увольнение болады сондықтан енді менімен мен кездескісі келе ма келмей ма ондай иә мен сенімен кезестім мен еш жерден жұмысқа шығарған жоқпын жоқ тек астана астана футбол клубы әрине әринеің адамдары мені көрсе менен бүйтіп қашады мен сенің қасыңда тұрмай ақ қояйыншы брат сенің қасыңда тұрмай ақ қояйыншы деп жалпы енді не бар да маған қызық болып тұрғаны тұран тұран келесі сезон ойнайды сол ақшалар бөлінеді енді өмірзақ естайұлы шөкеев жақсы көреді футболды көреміз қалай болатынын енді қазір ештеңе айта алмаймын тұранға байланысты мен мен де жас жігіт бар тоқсанышыншы жылғы айбек деген ә, тағы малымжан деген жігіт иә сондай болып жүрді бапкер кетіп қалды ыыы ә, білмеймін енді биылғы ойын әрең чудом просто тұран жақсы ойнаған жоқ ана жақта қайсар мен ә, жетісу нашар ойнағаннан кейін аман қалып кетті негізі менің ойымша тұран тұранның ең басы осы ойыншыларды мақтау керек та осы иә yeah, иә yeah, yeah. премьер лигадан ұшып, кет, ұшып кетпегеніне рахмет айту керек осы бүкіл коллектив коллектив ретінде мықты болып тұран ойыншылар ә, танат бар өзіміздің анда санда ойнады ғой енді жоқ енді алаңда болмаса да раздевалка бар ғой раздевалкада оның влияниесі мықты да, да танаттың жігіттер давай давай деген Намыс, намысқой жігіт қой ол намысқор жігіт сезонның басында сөйлестік қой айтты сол танат деген сияқты танат сияқты жаңағы олжас керімжанов деген сондай жігіттердің арқасында осы тұран осындай жетістікке жетті енді менің ойымша жаман емес көрсеткіші ыыы ә, дебюттық сезон үшін енді осындай подбормен осындай бапкермен ұшып кетпегені ә, мен ненің алдында бір екі әңгіме бар айтып кетейін достар біз ішіп отқан алкоголь өнім емес біздің ортамыздан қосылғанда не болды мынауәр ютубтан кіріп қалып вино ішіп отыр ғой деп ойлап қалмаңыздар бұл халал шарап нектар былайша айтқан кезде францияда да, арнайы жасақталған дайындалған біздің қазақстанға жеткізіледі экспортталады менің досым бар сол досым айналысады ә, толыққанды осыған тапсырыс бергілеріңіз келсе мынаны біз қазір шарап ішіп отырмыз соны қарай сезонды жапқанда шампанский ашамыз ә, описанияға комментарийге жаздым инстаграмды да сәлден кейін жарнамалайтын боламын көре жатарсыздар сондықтан егер сіздер де осындай біздің бағдарламаға бір интеграция жасағыларыңыз келсе өзіңіздің өнімдеріңізді жарнамалайын немесе дос болайық деп бізде айтпақшы бірден келісіп алайықшы достар мына біздің каналға жазылыңыздар лайк басыңыздар комментарий жазыңыздар деп айтамыз ғой оны бекер айтып отқан жоқпыз да өйткені Ә, бұл ютубтың мен кеше де бақылап шықтым десе ютубтың үтіптің бұл адамгершілігі жоқ та бұл андай yeah. жаны бар бір чувствосы бар адам емес алгоритмдік машина ғой алгоритм ол жақта сен күшті әңгіме айтып жатсаң да ол ойбай күшті әңгіме айтып жатыр екен мынау қазақ футболын талқылап жатыр екен демейді сіздің бізді мысалы қаншама адам көреді да бірақ соның он ақ проценті бір жеті сегіз лайк басады комментарий қалдырады да егер біздің осы подкастымыз үнемі алдыға жылжысын бізде де осындай жарнама интеграциялар болсын үнемі трендте болсын рекомендацияда болсын десеңіздер кейде мені сұрап жатады подкаст неге түсірмей кеттіңдер деп мен айтамын да кеше ғана түсірдік қой кеше ғана шықты ғой деп демек ол саған рекомендацияға шықпады деген сөз неге рекомендацияға шықпады өйткені сен лайк баспадың қоңырау баспадың комментарий қалдырмадың сондықтан достар өтініш бір бірімізді -бір -бір қолдайық біз сіздерде енді донат сұрап тұрған жоқпыз мына жерге каспи голдтың номерін жіберіп ақша жіберіңіздер ресей блогерлер біздің қазақстанда да бұл тенденция байқалып келе жатыр ақша жіберіңіздерші деп жатқан жоқпыз жа енді құдай бетін аулақ ондай күнге жеткізбесін бірақ с кем черт не шутит дейді ғой мен сенімен толықтай келісемін қазір менде бір реклама жасап ал иә барада абата иә абата деген та бір өзіміздің жобамыз бар ербол қайыров екеуміздің сол каналға да жазылыңыз деп сұраймыз бізде де подкаст ретінде бірақ біз ұлғай ылғи осы бір қызықты қызықты ыы кейіпкерлерді шақырамыз деп айтайық иә бапкерлер ойыншылар келеді бізге мен де сол осы ютубтың жаңағы алгоритмін кішкене қарап изучать етіп қарап едім менде соны түсіндім менде таң қалатыным өзім мысалы достарым бар да өзім араласатын балалар бар солар мысалы өздері обсуждать етіп жатады да біздің ой пәленше сенге саған мынандай адам келіпті мысалы әлуетов келіпті боранбаев келпті мына бүйті мынаны жақсы талдапсыңдар мынаны дұрыс айтпадыңдар мен ойымша анау мынау деп айтып алады да сосын мен сұраймын сен лайк бастың ба деймін жоқ дейді неге деймін да ей сен менің досымсың ғой иә иә енді бұл менің жобам мен кішкене арқарай қарай болу үшін маған кішкене мынандай поддержка керек қой лайк басып комментарий жасып дегендей подписка жасап дегендей сол қиын ба деймін да түсінбеймін сондай адамдарды сондықтан енді сұхбат жасап жатыр қазақстан футболын сондықтан қолдаңыздар каналға жазылыңыздар лайк басыңыздар комментарий қалдырыңыздар пікір қалдырыңыздар контентті дамытайық бұл біздікі узкопрофильный контент біз қазақ футбол емес футболдың ішіндегі қазақ футболы, оның ішінде қазақ тіліндегі контентті жасайтын канал да бұл да мысалы еще біз айдын ербол үшеуміз көп жағдайда отырып сөйлесеміз сіздерге инсайттермен бөліседісіздер журналистер иә yeah, парымыз шығар парларыңыз шығаруға көмектесеміз сондықтан аямаңыздаршы өйткені біз рекомендацияға шығуымыз керек ә, бізде оқырмандардың саны көп болу керек өйткені мен байқаймын соңғы кездері мен бұрындары футболға қатысы жоқ адамдардан интервью алатын едім ғой подписчик көп көтерілетін осы футболға басталып едім дұрыс респект көп футболдан yeah. өзіміз де жақсы көреміз бірақ подписчиктердің саны аз ә, баяғыдағыдай жоқ көтеріліп жатқан жоқ сосын просмотр рекомендация көп шыға бермейді неге сондықтан сіздердің қолдарыңызда өйткені біз бір контент жасап жатырмыз еріншек болмаңыздар еріншек болмаңыздар каспидті жазып қояйын ба достар каспид жазып қоямын менің номерімді жазып қояймын каспид номерін жазып қояймын сол жерге жазсаңыздар біз әр бағдарлама сайын есімдеріңізді айтып рахмет айтып отырамыз бізге осы студияны арендовать етуге операторларға төлеуге монтажерға төлеуге ақшаны сіздер демеуші боласыздар деген ойдамын ана жақта біздің уже кім оператор студия неге күліп жатыр дұрыс па дұрыс па жақсы әрине бәрі осы және мен үстімдегі мысалы киім өзі интеграция басталды десең мынау да не еді өзі мінекей борс сондықтан оны да қалдырамыз ә, бәрі жақсы сондықтан ютубты дамытайық қазақ тіл контентін дамытайық біз тәуелсізбіз бізді ешкім қаржыландырып отырған жоқ бізге ешкім ақша төлеп отырған жоқ бізді ешкім сөйлетіп отырған жоқ біз өз өзіміз сөйлеп өз ойымызға біз жанкүйерлердің ойын айтып отырмыз ал әдеке ә, нені айтып жіберші ақсу мен мақтарал өтті ғой премьер лигаға Ә, мақтаралға айтып те стадиондарыңа көмектесеміз ремонт көм, ә, жасап беруге автобус алып береміз деді бюджет қателеспесем сол тұрандікіндей бірдей болады ғой иә бірдей болады иә не күтесің мақтаралдан ә, ең бастысы осы лицендирование сертификация ғой содан өтіп алсын ең бастысы өте ма өтпей ма ол әлі түсініксіз ә, енді өтсін деп ниеттеніп отырмын бапкері ұнайды маған бапкері ше де басшылығы ыыы мына спорттық директор бар серік өтегенов деген серік өтегенов сосын мейіржан деген кезінде мейржан ә, өзі төреші болған кісі иә иә ыыы араласқан өте қызықты адам да былай көп оқыған э, білімді кісі yeah, қарапайым иә қарапайым ыыы мен соның өткен жолы мен түркістанда болдым ғой бір отырыста сол кісімен отырғанмын енді бүкіл қиыншылықтарын айтып беріп ватыр ен саған по моеу айтып бердім оны yeah, иә yeah. айттым айтпайақ қой экранға айтуға болмайды иә есіңе сол соны көз алдына елестете береді да мақтарал деген сайын қазақ қой таза қазақ yeah. <laughs> ә, менің ойымша енді жақсы болар еді осындай ыыы ә, қазақстанның түкпір түкпір региондарынан бәр жерден командалар шыққаны жақсы болады тек алматы астана қостанай шымкент болып қатайып қалмай осындай қалалардан шығу керек та жетісай болсын ыыы ә, егер мүмкін бір екі жылдан кейін бес алты жылдан кейін мүмкін он жылдан кейін бір балқаш арқалық жезқазған деген жерлерден командалар шығып жатса хотя бы бірінші лигаға уже осы футболдың ә, ә, несіне дамуына кәдімгідей үлес болады ол өйткені мына қазір мына сол балқаш деген жезқазған арқалық сияқты жерлердегі йынш ә, балалар кішкентай балалар олардың қайда барарын білмейді да олардың футбол ойнайтын мотивациясы жоқ өйткені олардың тұрып жүрген қаласында өңірінде команда жоқ онда не үшін тренировка жасайды ол бала иә ыыы ә, менің ойымша осындай жерлерде осындай қалаларда міндетті түрде команда болу керек хотя бы бірінші лигада ойнайтын екінші лигада ә, Мен осы жылы мына мысал ретінде келтіріп берейін иә мына көп айта беремін ғой мен, мен кейбір адамдар ренжиді мына жеңіс футбол клубы бар астанада иә ә. осы жылы ә, қанша жыл жоқ болып қайтадан пайда болған команда екінші лигеді, екінші лигада ыыы құрамында кілең тек осы астананың білемін ғой балалары иә yeah, yeah, yeah. астананың ойнап жүрген иә yeah, өспірімдері бәрі ә, тек арасында эдуард сергеенко ғана бар украинаның украинадан келген ойыншы бірақ ол шмкенскроның өзі, <laughs> өзі, <laughs> өзі осы астанада тұрып жүргеніне қанша бір 15 жыл болды ма сондай иә yeah, yeah, yeah. астанада тұрып жүргеніне yeah, yeah. кәдімгідей пропискасы бар бір өй, позицияда ойнадым мен эдуард сергенко мен лф әуесқой лигасындаиә yeah поле кішкентай болып қалды негізі озғысы келіп жатыр да мен поля кішкентай мини футбол ға сондай командаларға қарап кәдімгідей сүйсінесің да өйткені ол мынандай true story дейді ғой иә мысалы егер ертең балқашта осындай команда болса иә ойлашы ол балқаш деген кәдімгі жақсы қала ғой үлкен қала ғой иә сол қалада мысалы хотя бы осы балқаштың жігіттері бір үш төрт жігіт осы профессионалдық деңгейге жететін болса сөйтіп әр регионнан келіп тұрса бізге ойыншылар біздің ұлттық құраманың да жаңағы жасөспірім командалардың бәрінің деңгейі жоғарылайды конкуренция пайда болады ал бізде тек қазір былай қарасаң кешегі ұлттық құрамаға шығып тұрған балаларды қарасаң бес алтауы тараздан болсын бес алтауы шымкенттен алматыдан ақтаудан біреу біре, оралдан бір екеуі болды қайда қалған региондар қайда арқалықтан арқалықты дамыту керек арқалықты көтеру керек жай іштегі ойыма келді соны айта салдым ол неге ж сенің әңгімеңе тұзық болсын деген жоқ арқалық деп қалдың ғой ойынн кетпей отыр сен бағанан бері әңгіме айтып отырсың да ойының бәрі арқалық и арқалықтағы футбольный поле стадионда елесте нағашыларым арқалықтан болғаннан кейін ба білмеймін оны ақсу ертышты біз қош айтыстық шығарып салдық иә бітті деп еді шықты ақсу бір жыл өтпей ол ертіс емес ә? қой а ол ертіс емес қой білемін ертіс емес екен бірақ енді не деген бұл не деймін да бұл қалай ойлайсың бұл қалай ол ы жабылады ақсу шығады сразу премьер лига өтеді бір жылдан кейін менің ойымша ыыы бұл көпке бармайтын проект думаешь деген сияқты о орысаиә ыы өйткені бұл ақсудың жанкүйерлері бола ма ең бастысы ертыштың болельщиктері бара ма дейсің ғой иә барасыздар ма жазыпқойыздаршы комментарийға бізге болельщики иртыша вы будете болеть за ақсу напишите в комментариио ана wow. <laughs> өткенде бізге біздің жобамызға адабаты жобамызға ә, арман кеңес деген жас ойыншымыз келді иә <laughs> <laughs> ә, павлодардан шыққан бала ғой ертісте ойнаған сосын ресейге кетіп қалған қазір yeah, сә арман кеңестің өзі айтып отыр да мен үшін мына ақсу деген мен түсінбеймін ол мен үшін это для меня чужая команда деп отыр да мәс мен ертең ойда жоқта пайда болған ба бір нәрсе ғой команда иә мен ертең оларға қарсы ойнайтын болсам гол салсам мен қуанамын дейді да мхм ыыыд павлодардың ойыншыларының өздерінің отношениесі осындай да вообще негізі сезон бітіп жатыр әдеке енді біз бір жыл бойы құрметті достар құрметті көрермендер тағы да комментарий қалдырыңыздар лайк басыңыздар деп енді бір жыл болды қақсап келе жатқанымызға ы ә, біз сіздермен бірге тамаша контент ұсынуға тырыстық мінекей осы ютуб ә, кеңістігінде қазақша біздің ә, подкас неше түрлі подкасттар шығып жатыр иә біздің бұрындары қонағымыз ермаш өзінше подкаст степ жүрді қазір енді қолы тимей жүрген шығар жұмысы көп қой жұмысы көп сосын мысалы осы мысалы ербол мен ә, біздің әдекеңнің подкасты шықты шыны керек бұны ешкім бізді жоғарыдан мемлекеттік тараптан бір қолдау емес та осындай қазақ футболын насихаттаңдар талдаңдар деген сияқты бұл қазақ футболына деген махаббат қазақ футболына деген жанашырлық есіңде ма мамыр айында екеуміз осы подкаст форматынан тыс шығып ыыы репортаж жасап едік қой қайрат астана ойына иә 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 мүмкін егер ертең осындай нұрсұлтанның подкасты трендке шығып жатса жаңа лайк комментарийларыңызды жазып отырсаңыздар ертең мүмкін осындай жобаларымыз тағы пайда болатын шығар мүмкін сапасы да артады деп ойлаймызиә әрине енді әдеке, ә, сезоның соңында бұл үрдісімен мен қайдан алдым бұл бірінші кезекте алкогольсіз ғой марқұм баяғыда нұрлан ерімбетов деген кісіні білесіз ғой соның алматыда ай парк деген ә, орталығы бар осындай подкаст форматына кез келген саясатты келеді кітапхананың ә, ішінде әдейі анау кітаптар әсер етсін деп ә, жылда сұхбаттасады и сұқп, жылдың соңында қорытынды жасайды жанкүйерлер журналисттер келеді и соңында осылай өзінің қонақтарымен отырып шарап ішеді енді ол алкогольден бірақ енді ол біздің контент басқа шампанский ашып қорытындылайды да бізде мысалы бір жыл болды бір маусым подкасты үзбей көрсетуге тырысып отыр әр апта сайын бір үш төрт апта ғана қалып кеткен шығармыз оның орнын алдағы подкасттармен толықтырып отырдық бірақ көрерменге дер кезінде ақпарат жеткізуге тырысып отырдық осы әңгіме жанрында біз керісінше обзор да жасап үлгердік десек те болады барынша ә, мінекей қазақстан премьер лигасы аяқталды тобылды чемпиондығымен құттықтаймыз әдеке ә, біздің подкастымызды қазақстан премьер лигасы енді келесі маусым басталғанша әзірге түсіреміз ба түсірмейміз ба белгісіз бірақ футболдан кетпейміз футбол тақырыбында түсіреді бірақ кпл ге әр тур сайын подкаст бола қоймас ә, осы уақыт бойы бірге болып әлі де боласыз қой бірге болып бірге бөлісіп ербол да келу керек ол енді самолетта анау бір жерде дәл бірақ... қазір минскте дозаправкада тұр олар минскте дозаправкада келмеген де дұрыс шығар түр болмайтын шығар қазір кешегіден кейін ә, сондықтан ә, сол үшін бүгінгілердің ұранын ақ қояйық дей ма ох әдемі ашылды да ғо әдемі ашылды мен әдейі дайындадым ғой мынау за завершение сезона за завершение очередного подкаст сезона кпл ыыы ә, біздің көрермендерге бір тілек айтыңыз енді анау жаңа жылмен құттықтағандай ма бағанағы тілектерді айтуға болады енді құрметті қазақстандықтар деп иә yeah, жалпы ә, көрерменге не айтасыз футбол жанкүйерлеріне ең, ең бастысы мен өзім ең бастысы саған нұрсұлтан рахметімді айтар едім өйткені Ө, мен үшін осы сенің подкастың бір Ө, мен үшін бір үлкен көмек болды өйткені әр апта сайын ай, айына бір екі рет әйтеуір келіп тұрамын ғой осының арқасында өзімнің ыыі ә, қазақшам кішкене жақсы болып қалды ғей. мен ойымша күшті күшті иә бәрі деңгейім ә, ненгей, өсіп бара жатыр дегендей дегенде, ыыы өйткені мен ә, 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 әрине өзім қазақ мектебін бітірсем де қазақша өссем де бірақ мамандығым бойынша орысша оқыдым ғой ә, ө, көбінесе орысша сөйлейтінмін осы астанаға келіп ө, осы сенімен танысып сен сияқты жігіттермен танысып көп араласып қазір күнделікті көп көбірек қазақша сөйлесіп көп практика алып осы соның арқасында өзім кішкене ыіі тіл байлығым кішкене дамыған сияқты кішкене болса да ыыы ә, мына бұрынғыдай акцент жоқ менің ойымша жоқ жоқ да үлкен прогресс жасады ол жағынан Ө, сондықтан сенің жобаңа рахмет ең бастысы жанкүйерлердің бәріне ең бастысы осы кешегі болған ө, францияда болған оқиғаны айтатын болсақ қайт осындай жағдайлар ә, аз болсын болмасын Болыс, деп айтайық, мүлдем болмасын деп айтайық біздің командаларымыз тек халықаралық ареналарда бізді қуанта білсін бірақ ол мынау ә, ә, басты көрсеткіш емес соны түсіну керек жанкүйерлер осыны түсінсе жақсы болар еді ең басты көрсеткіш емес ең басты көрсеткіш ол біз сіздің мына үйде шығып терезеңізді ашып балконға шығып бүйтіп қарап тұрсаңыз далада ә, жасанда алаң болса мысалы бір алаңдар футбол алаңдары бар ғой шағын алаңдар сол yeah. жерде егеры ә, солар кішкентай бүлдіршіндерге лық толып тұрса солардың бәрі бір доптың артынан қуалап жүрсе ертең болашағымыз бар деген сөз осы егер шығып оны көрмесеңіз ондай көз алдыңызда ондай болмаса онда футболымыздың болашағы жоқ деген сөз ең бастысы сондай болар бүлдіршіндеріміз өсе берсін солар жас біз көрмеген жетістіктерді жетістіктерге біздің ойыншылар ә, жетпеген жетістіктерге жетсін деп айтайық рахмет дос жылатып айтады дұшпан күлдіріп айтады дейді со айтпақшы перемен мы ждем перемен достар біздің подкаст өз аяғына келіп жетті а ойбо ой мінекей әдеке мына сізге үйде жеңгемізге алып барыңыз о рахмет рахмет ын а жаздық қой барлығын осы ғой осының енді сізге жаңал аппетит береді французский франциядан келді айтпақшы и ля деген кішкентай деген сөз кішкентай береді береді деген мына бас киім ғой иә иә француздар киі мбапелер беріп жіберді ә, сондықтан достар каналға жазылыңыздар ә, біздің описаниедағы өнімдермен танысыңыздар лайк басыңыздар комментарий қалдырыңыздар каспи голдқа ақша жіберуді ұмытпаңыздар давайте рахмет